Ақтауда бүтін бір жекеменшік мектептегі мыңнан аса оқушы мұғалімсіз қалуы мүмкін. Себебі тиісті жалақыларын уақытылы ала алмаған ұстаздар білім беруден бас тартқан. Жан бағу үшін кейбір мұғалімдер басқа мектепке ауысып үлгеріпті. Оқу ордасының басшылығы бұл мәселеге қатысты не айтты? Өңірдегі тілші жеткізсін. Ұлттық бағытта білім беретін бұл жекеменшік лицей осыдан 3 жыл бұрын жұмысын бастаған. Аталған оқу орнында бүгінде 70 шақты ұстаз еңбек етеді. Мектептің жетістігі де аз емес, бірақ білім жақсы болған мен мұндағы мұғалімдердің жағдайы мүшкіл. Оған себеп айлықтың дұрыс төленбеуі. Ұстаздар тіпті жарты жыл бұрынғы еңбек демалысының да қаражатын қолға алмаған. Оған қоса зейнетақы жарнасы мен міндетті медициналық сақтандыруға ақша аударылмапты. Жалақымыздың 10%-ның тек қана 40 мың түсті айлы зейнетақы. Одан кейін ешқандай да бір тиын да ақша алған жоқ. Міне қазір біз 3-ші оқу жылын бастап жатырмыз. 3-ші оқу жылының 3-ші айы аяқталып жатыр. Сонымен бірге тек қана зейнетақы қорына ақша түспегенмен бірге бізге міндетті медициналық сақтандыру әр тапқан табысымыздан 2%-ы одан бір тиын да ақша түскен жоқ. Еңбек демалысының ақысын әлі күнге дейін алған жоқпыз міне. 6 ай уақыт өтті. 6 айдан бері созбалап келе жатыр. Арасында кешігулер болды айлықтың. 24-ші жылдың мамыр мен июньнің айлығын әлі алмай жүрмін. Мамыр маусым айларын әлі күнге дейін берген жоқ. Және жаңа еңбек демалысының ақысы бар. Міне аударып жатырмын деп болды шоқ судан. Мектеп директорының айтуынша, былтыр оқу ордасы банкрот болды. Алайда басшылық күні бүгінге дейін қызметкерлерге айлықты амалдап төлеп келген. Оқу орнының иелері қазірдің өзінде 10 шақты мұғалімнің еңбек демалысына ақша аударылмағанын растады. Зейнетақы қоры мен медстрахование бойынша жүргізілген мамандар бар, жүргізілмеген мамандар бар. Ол енді жеке қызметкерлердің өзімен келісім шарт бойынша жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда октябрьді алмаған 20 шақты мұғалім үстінде мұғалім бар. Оларға да айлық жалақылары түсіп жатыр. Мекеменің қазіргі қиын жағдайда тұр, бірақ мәселе шешілу үстінде. Мұғалімдермен түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жағдайдан қаланың бас мұғалімі де хабардар, бірақ жергілікті билік жекеменшік оқу ордасының мәселесіне араласпайды. Олар тікелей оқу ағарту министрі жанынан құрылған қаржы орталығымен жұмыс істейді, яғни қаржыны министрлік бөледі оларға. Біз тек қана жекеменшіктердің білім сапасын қадағалаймыз, дұрыс берілуін. Мәселесімен таныстық және бұл мәселенің тезірек шешім табуға ықпалдасуын өтінген болатынбыз. Және де осы келіссөздердің арқасында осы жақын арада бұйырса мұғалімдердің арыз шағымы оң шешім табады деп күтудеміз. Аталған мектептің директоры мәселені жыл соңына дейін бір жақты етуге уәде берді. Ал ұстаздар жағдай оң шешімін таппаса сотқа арызданып соңына дейін барамыз деп бекініп отыр. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Ақтау.